Енді Голдпент Айзаға арнап бір өлеңді таңдайсыздар, е? Дайындап қойыңыздар. Айза, көңілге қалай? Қайырлы күн, Айдай ханым. Рахмет, бәрі жақсы. Шынды айтсам, мен білгенім. Бүгін вообще күткен жоқ. Жалпы күттім ғой. Жақсы, қарап отырсың. Жалпы күттім да, бірақ ойладым. Назеркеге шығар, потому что бүгін өте ерекше әдемі көйлек киіп отырды. Бәрі сол деп ойлағасын, мен қосылдым да, бәрінің пікіріне сол шығар деп. Бірақ шынымен қатты қобалжып тұрмын, қатты қуанып тұрмын. Көп күттік қой, Айза. Шынымен, иә. Енді бірінші рет осы орындыққа отырған қатысушылардан сұрайтын сұрағымыз бар. Талаптарыңды қайталап кет. Қандай жігіт күтеміз? Талаптарым нағыз ер азамат болсын. Нағыз ер азамат болсын дегенде, Айдос сияқты қазақи слишком болсын деп қаламаймын. Керісінше, мені баспайтын, мені қолдайтын, менің пікірімен санасатын ер азамат керекті. Мені деген мысалға айтады ғой, Айза бетпақсын, көп сөйлейсін дейді ғой, мінезің жаман дейтіндер де бар да. Сол айтқанда ер азаматым керісінше Айза олында емес, олай айтпаңдар дейтінде ер азамат керек та маған қасымда қайта қолдайтын. Сені қорғап иә, қорғайтын сондай азамат керек. Айдос, кешірші. Түсінікті. Айдос, не дейсің оған? Мен Айзаның келетін үміткеріне біріншіден сабыр тілеймін. Үлкен сабыр берсін оған. Ол айқын әңгіме, дәлелденген аксиома ол, былайша айтқанда, ғылыми түрде айтқанда. Айза, мен сені ешқашанда былай қанша ұрысқанымен мен саған жаманшылық тілемеймін. Есіңде болсын, мәңгі бақи сақта. Сенің қанша қоғам жамандасын, қаншама саған байланысты лас әңгіме айтсын, бірақ мен сені қорғауға, мен сені жаңағы жаман жерден алып шығуға менің ойым, ішкі жан толқынысым оған әбден дайын. Сондықтан сен ойлап қалма, Айдос мені жек көреді деп. Мен сені жақсы көремін, сыртқы бейнеңді жақсы көремін, ішкі бейнеңді никак жақсы көре алмаймын. Бірден Айдостан бастадық. Айдос, бүгін ерекше күн болыпты сен үшін, көлігіңді соғып алдың, е? Қалай болды? Ерекше күн. Қалпына келді ма бәрі? Аман есен, көлігімнің сырты жаңалдек сәл соғысты, іші аман есен. Оның үстіне соғыс, бір сынақ қой тұр, бүгін сонда көңілсіз бастап едім күнімді, бірақ Айзаға үміткер көп, сондай маған қуаныш сыйлады. Ол үшін ризамын, көңілім су сепкендей басылды. Айза, рахмет саған, осымен бақытты болып ары қарай кетсең, мен және 23 қатысушы және көрермендер қуанады деген ойдамын. Қуанамыз. Айдос, дайын отыр ендеше, құлақты бірінші болып өзің қоясың сұрақтында, е? Сұрағың дайын болсын. Ендеше, Айза, дайынсың бол? Е, Айдай ханым, дайынмын. Голдпент дайын қой? Көрермендер, дайынбыз ба? Ендеше, ортаға Айзаның алғаш көмікерін шақырамыз. Келе қойыңыз. Саламатсыздар ма? Сізді ерекше қарсы алып жатыр біздің қатысушылар. Қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Есіміңіз кім болады? Есімім Әділет болады. Әділет? Иә. Жасыңыз нешеде? Жасым 18-де. 18-де? Иә. Айза таң қалып қалды. Таң қалудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Немен айналысасыз? Қазір студентпін. Оқу оқу. Қайда оқып жатырсыз? Жүргенов академиясы. Жүргенов академиясы. Қай мамандық? Режиссерский мамандығында. Режиссер. Режиссерский мамандық. Неге Айза, Әділет? Айза өзіме көргенде бірден ұнады. Қатты ұнады десем де болады. Мінезі, иә? Иә. Керемет. Негізі бұл сұрақты қоймасам болмайды. Әділет, Айзаның тағдырын білесіз, е? Иә. Тұрмыстан босанып шыққан, бір баласы бар. Ата-анаңыз ертең қарсы болмай ма? Қарсы болмас. Сенімдісіз бе оған? Сенімдімін. Егер қарсы болса, не істейсіз? Мен қарсы болмайтын білгендіктен келдім. Сұрандыңыз ғой? Біледі ғой үйдегілер? Иә, біледі бәрі. Ең басы осы ғой. Ендеше, Айза, жігіттің жасы 18-де. Сенің өмір тарихыңды біледі. Қызық әңгіме болайын деп тұр. Сұрағың болса, бастай бер. Саламатсыз ба, есіміңізді қайталап жүресіз, кішкене естілмей қалдым. Сәлем, есімім Әділет.
Әділет, өте қуаныштымын. Маған мені таңдап келгеніңіз үшін мыңда бір алғысымды білдіремін сізге. Өйткені сізді өте ұзақ уақыт күттім. Шынымен де күнде жоқ енді. Бірінші үміткерім ғой енді. Сұраға келеді де, мен айтамын ішімнен, қашан маған келеді екен, мен сынды іздеймін, маған келмейді ма деген де қыламын да, ішімнен кішкене бір айбида дегенде болады ғой, кішкене бір маған ешкім келмейді деген де. Реніш. Рахмет көп-көп сізге. Және де сұрағым бар, жасыңыз 18-де, мен жасымды білетін шығарсыз, да? Келіспесем. Жалпы дайынсыз ба? 25 жастағы қызбен болашақта отношения құруға, үйленуге дегенде. Жалпы енді мен айтқым келіп тұрғаны, мен жас қыздар бар ғой, жап жас қыздар көп, неге сол жас қыздарға там қарамадыңыз дегенде. Жас қыздар бар, бірақ сіз сияқты болмады. Дұрыс жауап негіз, Айза. Иә, рахмет, жауабыңыз шынымен де қуантып тұр. Жалпы қарым қатынас туралы айтып бересіз ба? Соңғы қарым қатынасыңыз немен аяқталды, неше уақыт созылды дегендей? Мен соңғы қарым қатынасым болмаған, алғашқысы сіз болды деп ойлаймын. Алғашқы махаббат болу мүмкін дейді, Айза. Жалпы өмірде чем зарабатываете, көз табысы дей ма, орысша айтқанда? Табыс көзі. Чем зарабатываете? Табыс көзі, иә. Қазір не барбер шоп бар өзімде, Big Bro деген. Сол және осы жақын уақытта Шұғыла микрорайонынан не мойка. Сіз кәсіпкерсіз өзіңіз, иә? Иә. Сіздікі ме, әлде отбасылық кәсіп пе? Отбасылық та бар, және мойкі мен шоп өзі. Ооо, керемет, жақсы. Өте пысық жігіт екен. Ал отбасыңыз жайлы кішкене айтасыз ба? Неше бала, неше қыз бар, ата-анаңыз туралы кішкене? Иә, отбасы жайлы айтып кетіңіз. Отбасымызда 4 баламыз. Мен кенжесімін үйдің. Ең үлкені 93 жылғы әпкем. Үйленген ба барлығы? Тұрмысқа шыққан ба? Бір тәтем тұрмысқа шыққан 95 жылғы. Өкінішке орай үшімізде үйленбегенбіз. Өкінішке орай? Иә. Енді мен үйленейін деп отырмын. Бәрі уақыт екіншісінде ғой, ол бәрі алда деп ойлайым. Иә. Сонда үйіңіздің ең кенжесі сіз, дұрыс па? Болашақта үйленіп жатсақ, сіздің ата әке-шешеңізбен бірге тұрамыз түсінігім бойынша, да? Жоқ. Осы Алматыда жеке. Жеке шығам дейсіз бе? Иә. Бөлек шығып кетесіз ба үйленетін болсаңыз? Алматы аренада өзімнің 2 комнаталы пәтерім бар. Пысық жігіт екен. Айза қуанып отыр. Енді жақсы бала сияқты байтқан әңгімесіне қарағанда. Ал менің кішкентай қызым бар екендігі туралы білесіз тоже, да? Әкешіңіз ешқандай қарсылық білдірмеді ма? Немесе кішкене болса да бір айтқан шығар, бармай қой, басқа қызын таңдап көрерсің дегенде қылып даже айтқан жоқ па? Бір кішкене бір андай болады ғой, қорқыныш дегендей оларда. Сізбен тұратын мен, сондықтан мен өз шешімді өзім қабылдаймын деп ойлаймын. Әне. Қандай батыл жігіт. Көрініп тұр да, шынымен де смелый ер азамат екен шынымен де. Немесе морс кішкен дайындалған шығар, мен эфирларымды көріп, былай сөйлейін, былай сөйлейін деп. Иә, мүмкін. Бірақ бізге ұнап отыр енді, Айза. Жалпы сөзіне қарағанда маған ұнап отқан сияқты, кастингті ары қарай көреміз ғой. Көреміз, көреміз. Ал енді Айдос дайын шығарсың, иә? Бірінші сұрақ өзің қоям дедің ғой. Қоя ғой. Сұрағыңды қой. Бауырым, қуаныштым осы біздің студияға келіп, өзіңнің енді сезіміңді бұқпасы жеткізіп Айзаға келген анау еркектің қолынан келмейтін нәрсе. Бір жағынан Айзаны түсінсең болады, көбісі ұрсып қырылып атады ғой. Бұл негізі Айзаның бұндай мінезіне ол өзінің де кінәсінен емес деп ойлаймын. Өйткені бұл бұндай осындай сұлу қызды тастап кеткен ол күйеуінің де бір жағынан кінәсі бар. Жалғыз өзі жап жас болып бір баланы асырап ешқандай теріс жолға түспей, темекіні шекпейді сыртқа шыққан кезде, пиво ішпейді, жеңіл жүрісімен жүрмейді. Бастысы да осы қыздың бір качествосын айтып кетейін, ең басты несі. Сондықтан да егер шын мәнінде сүйіп атсаң, қосылуыңа тілектеспін, бірақ саған үлкен сабыр тілеймін. Шын жүректен. Айдос!
Айза, не дейсің? Айза, кетейінші, Айдос айтты ғой, бір баласын мен осында қызды тастап кетті деп айтты да. Негізінде мен тастаған жоқ, мен өз еркіммен, өзім қалауымен кетіп қалдым. Мен кетемін, мен қалмаймын деген негізінде өзімнің ниетім болды да, кететін. Сол үшін кішкене бір на будущее деген ғой, бәрі ойлап қалады да, сені атырып кеткен бірінші бай, екіншісі атырып кетеді, сен осындай мінезбен деген де пікірлер көп болады да. Сені жіберіп алған еркектің де несі дұрыс емес деп ойлаймын, сондықтан да сөйтіп айтшы. Сөйтіп айтсайшы, жіберіп алған дейсің ғой. Сізді жіберіп алған еркекте де еш жоқ екен. Сізге үлкен, мен сізге үлкен және әулетіңізге үлкен сабыр тілеймін. Бірден қайтсам ғой. Сонда да қайтпадың ғой, Айдос. Әділет дейсіз оған. Неге сабыр? Жалпы кез келген еркек адамға тілейтін нәрсе ғой сабыр. Бұл енді қыз бала болғаннан кейін сондықтан саған сабыр, жақсы нәрсе тілеп отырмын ғой, бауырым. Рахмет. Бола ма? Зарина? Саламатсыздар ма, қош келдіңіз. Ана мен бала бағдарламасы сияқты отыр. Жалпы жасыңыз өте Айзадан әлдеқандай кіші екен, дегенмен шешімді өзім қабылдаймын деп отырсыз ғой. Бірақ сізге осындай сұрақ, отбасын әйел адам басқарған дұрыс деп ойлайсыз ба? Әйел адамның сөзі өтімдірек болған дұрыс деп ойлайсыз ба? Сізде немесе әйел адамның мысын басатын қасиет бар ма? Менде бар. Қалай басасыз? Мысалы Айзаның барлық эфирлерін көресіз иә, мысалға ол феминизмді қолдайтын адам да, ол өз ойын жігітпен қарсы тұрып өзінің ойын міндетті түрде айтып қалу керек. Қандай сөз болсын, өзінің ойын міндетті түрде жеткізіп қалу керек. Сондайда сіз Айзаны қалай басар едіңіз? Бізде мына жерде Айзаны тек қана голпен тоқтатады просто. Зарина, негізінен кез келген әйел адамның айтқанына бірден қарсы шығуға болмайды. Себебі әйел адамдікі всегда дұрыс болады деп айтамын. Оны жаймен өз ұрқына көндіруге болады. Түсінікті. Аяулым. Аяулым, айта берсіз. Айгерім. Айгерім. Әділет, қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Сіз 18 жаста, мен сізді үйленуге дайын жігіт деп есептемеймін. Біріншіден 18 жастағы жігіт 25 жастағы үйленіп айырылысқан келіншекке келеді деп те ойламаймын. Сол себептен нақты Айзаға келдіңіз деп ойламаймын. Эфирге шығуға келген сияқтысыз. Және не себеп болды жаңағы келіншекке келуге? Жас қыздар көп қой мысалға. Осы уақытқа дейінгі ара қатынас болды ма сізде немесе? Мен бала жауап берген азаматтық неке деген сияқты болды ма, осындай қадамға бару үшін болады ғой бір. Оны айтты ғой, шешім. Сіз мен тыңдамадыңыз ғой бағана. Иә, тыңдамадым. Кешіріңіз. Мына жаққа естілмеді, шынымен тыңдамадым. Айза ұнады. Және біріншісі соңғысы болады деп ойлаймын. Жарайсыз. Өте керемет. Ақерке. Қош келдіңіз. Менің сұрағым бар да, сіз жасым 18-де дедіңіз да, сіз өзіңіз балажансыз ба? Мәселен, Айзаның қызы бар, тәп-тәтті. Болашақта ол міндетті түрде қызын өз қолына алады. Сіз соған әкелік сезімі оянады деп ойлайсыз ба? Әрине. Толығырақ жауап берсеңіз. Әрине деп қысқа қайтарды. Дайынсың ғой жауапқа деп? Дайын болғандықтан қысқа жауап қайтардым деп. Түсінікті. Ата-анаң дайын ба оған? Ата-анам дайын. Барлығы да келісіммен. Түсінікті. Жарайды, жарайды. Бауыржан, оны көреміз. Әділет, қош келдің. Жүрек жұтқан батыр екенсің, Айзаға келіп жатсың. Саған премияның мынандай бір дүние болсын. Араларыңда ерте болашақта бір ұрыс болып қалды. Сен Айзаға келіп бір рет түсіндірдің, екінші рет түсіндірдің, үшінші рет келіп түсіндірдің. Одан кейін не істейсің? Қол көтересің бе, әлде басқа бір амал жасайсың ба? Нұсқаларың бар ма? Әйелге қол көтеру бұл әлсіздік деп ойлаймын. Тұнбай, сосын, не істейсің? Не істейсің арғана? Әйелдің көңілін алу үшін ең бастысы гүл және сезім. Керемет! Назерке! Әділет, қош келдіңіз. Нәжерде мен түсінбей отырында, әйгерім, сен де ажырасқансың ғой, саған да жақсы бір ер азамат келеді. Бұл жерде шын жүректен ұнатып келім деп отыр. Мысалы, бізде Зарина жас болса да, үлкен кісінің әңгімесін айтады, мүмкін осы балада сондай шығар, ой өрісі ерте дамыған, мысалы, бизнесі бар. 30-40 жастағы ер азамат істемей отырған, осы кісі істеп отыр да. Сондықтан сенімен, жақсылықпен қарайық деп ойлаймын. Үйі бар, тем более, мысалы, иә. Рахмет, ойын бөлмей қойыңызшы. Мен де мынандай сұрақ жалпы, сіз әділет алып қашпа
қызыңыздың әйеліңіздің арасында алып қашпа әңгімелерге біреу сізге айтса сенесіз бе? Әлде сіз өзіңіздің жарыңыздан бір сұрап соған ғана сенімдікпен қарайсыз ба? Енді алып қашпа әңгіме деген кез келген жерде болады. Негізінен өзінің айтқанына сенген дұрыс деп ойлаймын. Өзінен тыңдап білген. Күшті жауап беріп отыр, иә? Иә, мен толықтыра салайыншы. Сіздің жаңағы феминизм деп Айза мысалы отбасыны қатты ұстайды деген мағынаны келтіріп отыр да, мен ойымша егер отбасыда бәрі жақсы болса, кім-кімді басқарады өздері біледі. Өздері бақытты болса болғаны сол деп ойлаймын. Иә, дұрыс айтасың. Айза, жас мәселесі көтеріліп жатыр. Саған қазір сұрақ қоямын. Саған кедергі емес пе? 6-7 жас айырмашылығы бар. Шынымды айтсам, 6-7 жас. Қазір сұрағыңды, жауабыңды жарнамадан кейін білетін боламыз. Алыстамаңыздар. Көрікті қатысушы Диана, үміткері Сұлтанға мүмкіндік